Мен өмірде ең бастысы мінез деп үнемі ойлайтынмын. Мінезің болса, қалғаны ретімен бола жатады. Ақша, билік, құрмет, өмір солай қалыптасқан ғой. Біреулер қой, екіншілері қасқыр. Біреулер өмір бойына кедей болып өтеді, екіншілерінде бәрі бар. Ешкімді аяудың қажеті жоқ. Реті келіп тұрғанда бәрін алған жөн. Осылай жас болғанымда, түйсігім жұмыс істеп тұрғанда ойладым. Сөйтіп жүргенде мыналар өсті. Олардың ешқандай қағидасы жоқ. Ақыры мені ысырып тастады. Маған дейін болғанын да, болмағанын да мойныма ілді. Қазір не ақша, не атақ жоқ. Жалғыз масқара ғана қалды маған және балаларыма.